Өте дәмді болып шығатын, қамыры сондай қытырлақ, үгітілмелі қаттама дайындайтын боламыз. Видеоны қарамас бұрын менің каналыма тіркеліп, подписка батырмасын басып, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Салқын суымызға 1 жұмыртқа және 1 шай қасық тұзымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Үстіне ұнымызды салып, қамыр илейтін боламыз. Біздің қамырымыз қатты жұмсақ та емес, қатты да емес, орташа тығыздықта болу керек. Қамырымызды илеп болғаннан кейін пакетикке орап, 15 минутқа бөлме температурасында қалдырамыз. Қамырымыз жұмсарып, жұмыс жасауға өте ыңғайлы қалыпқа ену керек. Он 15 минуттан соң қамырымызды пакетиктен шығарып, теңдей 2 бөлікке бөліп аламыз. Және 2 қамырды да кезекпен жұп-жұқа етіп жайып шығатын боламыз. Дайын болған қамырымыздың бетіне енді сары майымызды ерітіп жағып шығатын боламыз. Маргариннің орнына негізінен сары майды пайдалансаңыздар жақсы болады. Май жақ болған соң бетіне туралған көк пиязымызды орналастырып, жан-жағына жеткізіп, үстіне екінші қамырымызды төсейтін боламыз. Екінші қамырдың бетіне де сары май жағып, көк пиязымызды сеуіп шығамыз. Енді қамырды тура осылай видеодағыдай ұзынынан кесіп шығамыз. Және әр бөлігіміз шамамен 10 сантиметрдей болу керек. Қамырды осылай орап шығатын боламыз. Менде жалпы осы қамырдан 4 қаттама шықты. Сіздер өздеріңіз тапаларыңыздың көлеміне қарай кішірек немесе үлкенірек етіп кессеңіздер болады.
Міне қараңыздаршы, біздің қамырымыз өте әдемі, сондай қатпарлы қаттама шығатыны көрініп тұр. Енді осы қамырларымызды пакетикке салып 15 минутқа тоңазытқышқа салып аламыз. Біздің майларымыз қату керек. Енді дайын қамырларымызды жая бастаймыз. Жаюға аса ұнның қажеті жоқ, кішкене сепсек жеткілікті. Біздің қамырларымыз жұмыс істеуге өте ыңғайлы, өте тез жайылатын болады. Енді тапамызды қыздырып, ішіне 3 ас қасық сұйық майымызды құямыз. Қаттаманың әр бетін шамамен 5 минуттан пісіріп аламыз. Осылай қолымызбен айналдырып отыруды ұмытпаймыз. Бір беті қызарғаннан кейін келесі бетіне ауыстырамыз. Біздің қаттамаларымыз осындай алтын түске ену керек, өте әдемі болып тұр. Біздің бірінші қаттамамыз пісіп шықты. Енді 3 ас қасық сұйық майымызды құйып, екінші қамырды сала береміз. Қамырды бірден сала беру керек, себебі біздің тапамыз қатты қызып тұр. Және қаттамаларды тапа қызғаннан кейін баяу отта пісіру керек. Осымен біздің өте дәмді қытырлақ қаттамаларымыз дайын. Сіздермен бірге болған Әсел. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен алдағы уақытта өте дәмді видеолармен бөлісетін боламын. Парақшама тіркеліп кетіңіз.